Сондай халықаралық отбасы күніне орай дәрігер және психолог мамандардың қатысуымен семинар-тренинг өтті. Жастарға отбасы құндылығы, бала тәрбиесі секілді маңызды тақырыптар аясында кәсіби кеңес берілді. Семинар-тренинг барысында денсаулығына байланысты сауалымен келген жастар дәрігерлер көмегіне жүгінді. Шаңырақ шаттығын сақтау жолдарын сұраған жас отбасыларға кәсіби кеңес берілді. Ал студенттерге отбасы мүшелерімен жақсы қарым-қатынаста болып, ата-ананы құрметтеуге негізделген түрлі ойындар ойнатылды. Менің отбасым деген арт-терапия жүргізіп жатырым, және де осы балаларға сәлемдесу тренингі осы отбасы барысында өткені бұл жерде балдар отбасы құндылықтарын мысалы білмеуі мүмкін. Өзінің отбасының ішіндегі жан, жиен деген кім, бөле деген кім, ата деген кім, нағашы деген кім, кейбір балдар соны білмеуі мүмкін. Тез-тез мысалы бала қабылдау арқылы, тез сұрақты қабылдау арқылы осы ойын жеткізе ала ма? Сол мақсатта осы тренингті жүргізіп жатырмыз. Отбасы құндылықтарын суреттерін салу, яғни топтасып бәрі бірігіп, тек бұл жерде жаңа жеке-жеке өзінің отбасын салу емес, топтық түрде отбасы деген мағынада қандай жаңа өздерінің көзқарасын қағаз бетіне түсіре білуі. Бүгінгі қазақ отбасында бала тәрбиесі тақырыбы өзекті. Психологтың сөзінше жас отбасылар осы мәселе бойынша көмекке жиі жүгінеді. Психологиялық тұрғыдан ушығып тұрған қазіргі таңда көп ата-аналардың келетіні осы балалардың тілдің тежеліп шығуы, көбінесе логопедпен байланысты келеді біздерге ата-аналар. Яғни жас отбасылар өздерінің бала тәрбиесінде көп еркелікке бой алдырып қояды, ялмаса телефонды көп беріп қояды, және бала мен ата-ананың арасында қарым-қатынас жоқ. Гиперопека дегеніміз енді жаңағыдай балаға көп еркіндік беріп қоюы. Яғни баланы көптеген өмірлерде қызығушылықтың жойылып кету, яғни балаға көп еркіндік бергесін жерде, ол балаға келесі беріп жатқан ойыншық болсын, кез келген қыдыру баратын жерлер болсын, олардың бәрі қызықсыз болып кетеді. Өйткені ол балада барлығы болған жерде көп внимание деген өзі балаға кері әсер етіп кетеді. Жасөспірімдер ән айтып, сурет салу тәсілдері арқылы өткен тренингті жоғары бағалады. Әсерлерімен бөлісті. Тренингтерге қатысып, біз жақсы әсер алдық. Қуаныштымыз осындай іс-шараға қатысқанымызға. Көп-көп рахмет айтамын. Психологтармен жолығып, бірнеше білмеген нәрсеміздің бәрін өзіміздің ойымызға сақтадық. Психологтарға да, осы жақта отырған барлық студенттерге де, медицина қызметкерлеріне де көп-көп рахмет айтамын. Айта өтейік, жиналғандарға кеңес берген психологтар мен ақ халаттылар қаладағы бірнеше емхана базасында жұмыс істейтін жастар денсаулығы орталығының мамандары. Олар орталыққа 14 пен 29 жасқа дейінгі кез келген қала тұрғыны келіп, гинеколог, уролог, дерматолог және психолог мамандардан тегін кеңес ала алатынын еске салды. Назырке Өтеген, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.